күнлердин биринде халк Исаны курсап алып, Алладын сөзүн тыңламага йыйылган заманда ол Генисар көлдүн касында тура эди. Ол көл четинде турган эки кайыкты көрдү. Балыкчылар кайыклардан түсүп, йылымларын жууп туруп эдилер. Сол кайыклардын бирисине Шимондукуна кирди. Шимонга ягадан бир аз таймага тиледи. Соң олтуруп, халкты үйрөтүп баслады. Айтып кутулгандан соң Иса Шимонга: «Терен жерине юзуп бар да, балык ысламага йылымларды тасла», деп тиледи. Шимон ога: «Устаз, биз түн бою ислеп чыктык, тек бир зат да ыслай алмадык. Кенемде сенин сөзүңдү этип, йылымларды таслайым», деди. Сөйтүп эткенден соң олар сансыз балык ысладылар, әле йылымлары да йыртылып басладылар. Басқа кайықтағы жолдасларына келіп ярдам етсінлер деп ымладылар. Олар да келіп кайықты балыққа толтырдылар. Соң олар авырлықтан батып та басладылар. Оны көргенде Шимон Петер Исадың аяғына йығылып: «Рабби, меннен кет, неге десе мен күнәлі кісімен», деді. Ол ем оның янында болғандардың бәрісі сол шақлы балық түскеніне сейірсінділәр. Шимонның жолдасларын, Зебедей ұлларын Якуб пен Яхияды да солай оқ сейірсіну биледі. Сонда Иса Шимонға: «Қорқпа, бүгіннен алып сен балық ыслағандай адамдардың көңілін аулаяқсың», деді. Балықшылар екі қайықты яғаға тартып шығардылар, бәрі затларын қалдырдылар да Исадың артынан ерділәр. Иса шаһарлардың бірінде болғанда ауыр тері маразы болған адам келді де оның аяғына йығылды, ем ялбарып тіледі: «Бейім, егер сүйсең, мені тазаламаға боларсың». Иса қолын созды, оға тигісті де айтты: «Сүйе мен, тазалан». Сол сәтле оннан маразы тайды. Иса оға: «Мұның ақында біреуге де айтпа, тек барып, дін құлықшысына көрін. Тазаланғаның үшін Мұса пайғамбар бұйырғандай құрманлық шал. Соны ман әдемлер алдында сау болғаныңды шатыларсың», деп бұйырды. Кенемді оның хабары көптен көп халқ арада яйлатаған еді. Әдемлер қойылып, оны тыңлар, ем өз маразларынан емленер үшін келе таған болдылар. Иса болса, аулақ ерлерге кетіп, Аллаға дуа ете таған еді.